Қайырлы күн, ТДК Қырек телеарнасында күндізгі жаңалықтар студияда Дана Қайратқызы. Астанда өткен Шанхай ынтымақтастық ұйымының саммитінде сөйлеген сөзінде Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы Антонио Гутерриш цифрлық технологиялар қауіп төндіретін айтты. Гутерриш айтуынша, жасанды интеллект тәуекелдерін басқару және оның зиянын азайту үшін үкіметті ынтымақтастыққа шақырды. Гутерриш Біріккен ұлттар ұйымының осының барлығын жүзеге асыру үшін алаң беруге дайын екенін айтты. Аптасайын біз медициналық диагноз қоюға, сурет салуға, сондайға, ән айтуға немесе мәтін жасауға қабілетті компьютерлік бағдарламалардың жаңа мүмкіндіктері туралы танып біліп жатамыз. Адамдар жасанды интеллекттен қорқу керек пе? Жасанды интеллекттің адам үшін қауіпсіз бағытта дамығанына көз жеткізіп, жасанды интеллекттің дамуының этикалық принциптерін қарастыру туралы ұсыныстар айтылуда. Ғылыми фантастика мен Голливуд жасанды интеллект идеясын матрицада адамзатты құлдыққа айналдырады, немесе ядролық қиямет күнін ұйымдастыратын планетада келесі тіршілік формасы ретінде қалыптастырды. Жасанды интеллект дамыту саласында сарапшылар тіпті алдағы 20-30 жылда адамзат оны жасаушыдан ақылдырақ болатын нағыз жасанды интеллекттің пайда болатынын мойындайды. Дегенмен адамдардың өмірін жеңілдетіп отырған жасанды интеллекттен қауіп те бар, дейді Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы. Holds enormous potential to accelerate sustainable development for the benefit of all. Екінші экзистенциалды қауіп цифрлық технологиялар. Жасанды интеллект барлығының игілігі үшін тұрақты дамытуды жеделдету үшін орасан зор әлеуетке ие. Бірақ ол реттеуден асып түседі, билік тепе-теңдігін күшейтеді және байлықты одан әрі шоғырландырады, адам құқықтарына нұқсан келтіреді және шиеленіс пен алауыздықты арттырады. Ал оның артықшылықтары туралы айтатын болсақ, осы саланың зерттеушілер алдағы 10 жылда жаңа технологиялар жер шарындағы еңбек нарығын түбегейлі өзгертеді. Бұл шамамен 50 триллион долларды үнемдеуге мүмкіндік береді. Өзгерістер жүздеген миллион жұмыс орындарына әсер етеді. Адамдар өздерінің жұмыс тапсырмаларының бір бөлігін және көптеген күнделікті тапсырмаларды машинаға ауыстырады. Бұл оларға шығармашылық жұмысқа назар аударуға мүмкіндік бермек. Дегенмен Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы адамзатты қорғаған дұрыс деп есептейді. To agree on risk management frameworks for AI. Бізге жасанды интеллект тәуекелдерін басқару, зиянды бақылау және азайту жүйелерін келісу үшін технологиялық компаниялармен, академиялық ортамен, азаматтық қоғаммен жұмыс істейтін үкіметтердің толық бірлескен жұмысы қажет. Бұл барлық елдердің қатысуын талап етеді. Жасанды интеллект жүйелерін әзірлеумен айналысатын көптеген сарапшылар бүгінде жасанды интеллекті жақын арада адамдарды жұмыссыз қалдырмайды. Оған қазір жетіспейтін басты нәрсе автономды ойлау қабілеті, яғни тәуекелдер бар. Бірақ жасанды интеллекті қарқынды дамыса да, оны жасаушыдан асып түсу үшін 30 жылға жетті. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Астанадан. Беларус басшысы Александр Лукашенко Шанхай ынтымақтастық ұйымы ондығына доллардан бас тартуды ұсынды. Бұл жайында ол 4-ші шілдеде өткен Шанхай ынтымақтастығы ұйымы плюс саммитінде айтты. Лукашенко Беларус басты мәселе ретінде Шанхай ынтымақтастық ұйымының ұжымдық қаржы институтын және ұлттық валютада екі жақты төлемдер жүргізу механизмін құруды қарастыруда деді. Доллардың әлемдік экономикадағы рөлі 2-ші дүниежүзілік соғыстан кейін күшейді, себебі әлемдік жалпы ішкі өнімнің жартысына жуығын ақш құрады. Осылайша оның әлемдік экономикаға тигізетін әсері зор. Ал әлем елдері долларға тәуелді, қара алтынның құны да доллармен бағаланады. Астанада өткен Шанхай ынтымақтастық ұйымының саммиті барысында Беларусь президенті Лукашенко осы ұйымға мүше елдердің басшыларына доллардан бас тартуды ұсынды. Ол екі жақты төлемдерді ұлттық валютамен жүзеге асыру механизмін құру мәселесін қарастыру керек деді. Ал Мәскеу мен Пекин рубльмен және юаньмен сауда жасайды деген ойын жеткізді. Мы все говорим, что мы большие, мы великие. Мы действительно великие, нас более 40. Біз бәріміз ұлымыз деп айтамыз. Біз шынымен ұлымыз, себебі халықтың 40%-дан астамы доллармен есептегенде ішкі жалпы өнімнің 1/3 бөлігі бізге тиесілі. Біздің құрамымызда ең ірі, ең көшбасшысы Қытай мен Ресей бар. Доллардың алдында бәріміз қалтыраймыз. Нақты қадам жасап, долларға азырақ тәуелді болайық. Сонда ғана доллар шоқпары мен манипуляция жасайтындар бұдан былай олай жалғаса бермейтінін түсінетін көресіздер. Халықаралық валюта қорының мәліметіне сүйенсе, халықаралық резервтердің 60% доллармен көрсетілген активтерде сақталады. Доллар сонымен қатар сауда үшін ең көп қолданылатын валюта болып табылады. АқШ доллар құны төмендеген кезде қандай да бір себептермен қарызын өтей алмаса, дағдарыстан құтыла алады, өйткені Вашингтон жай ғана көбірек ақша шығара салады.
Жаханда экономикада доллардан әлемдік резервті валюта ретінде тез бастарта алмайды. Себебі қазір уақытта әлемдік нарықтағы барлық биржалық бағалардың шамамен 75-80% ақш долларымен анықталады. Осылайша доллар тек төлем құралы ретінде ғана емес, сонымен бірге құнды өлшеу құралы ретінде қолданылады. Бұл әрі баға валютасы, әрі төлем валютасы болып табылады. Долларды алмастыру үшін инвестицияның қауіпсіздігін қамтамасыз ете алатын басқа ешқандай валюта толық сенімге ие емес. Еуроның өзі Еуропа елдерінен ары шыға алмай отыр. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК Қыркүйектегі арнасы, Астанадан. Тасқын сумен күресте уақытпен санаспай еңбек еткендерді Батыс Қазақстан облысы әкімі Нариман Төреғалиев құттықтады. Олардың ішінде мемлекеттік мекеме және кәсіпорын қызметкерлері, кәсіпкерлер және белсенділер бар. Толығырақ алдағы сюжетте. Тілсіз жаудың салдарын жоюда күні-түні еңбек еткен бұл мамандар мемлекет басшысының тапсырмасына орай үкімет деңгейіндегі құрылған штабтарда қызмет етті. Олар бөгеттер салу мен гуманитарлық орталықтарда азық-түлік қабылдау және мұқтаждарға тарату мен тасқын судан зардап шеккендердің құжаттарын қабылдау сынды бірқатар қызметтерді атқарды. Мемлекет басшысының тікелей тапсырмасының және үкімет деңгейіндегі қабылданған жедел шаралардың арқасында біздің елімізге бірқатар көмектер келді. Техника мен және адамдардың көмегі келіп, біз осы су тасқынын сіздермен бірге Батыс Қазақстан облысының халқы да бар, жасы да, үлкенде бәріміз бір болып, осы қиындықты жеңе білдік. Тиісті мақсатты жерлеріне жеткізуде оңай болмады. Соның басы-қасында күні-түні ұйқысыз жүр деп айтып келіп отыр. Сол ұйқысыз жүргендердің бірі міне осы трансцендентсіздер. Осы көмекті жақсы дер кезінде ұйымдастыра білген басшылық жасаған жаңа азаматтарды айтып кеттім. Ербол Ұланұлы, Аслан Нұрланұлы, Мақсұт ағамыз бар, басқа да ішінде отырған біздің жастарымыз, белсенділеріміз. Марапатқа ие болғандардың бірі Жайық Тазағала жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Ренат Нұрғалиев. Ол Қазақстан Республикасы төтенше жағдайлар министрлігінің суға батқандарды құтқарған үшін медалімен марапатталды. Жалпы саны 48 адамға құрмет көрсетілді. Оларға Қазақстан Республикасы төтенше жағдайлар министрлігінің құтқару операцияларына белсенді қатысқан үшін төсбелгісі, құрмет грамотасы мен алғыс хаты және облыс әкімінің алғыс хатымен мадақталды. Солардың бірі Теректі аудандық сенім отбасы орталығының басшысы Анар Хайрекенова. Ол бұл еңбегі үшін марапатқа ие боларын білмепті. Тосын сый болды дейді. Біздер бір күнде 600-700 отбасыға көмек көрсеттік, гуманитарлық көмекті. Терек Патсепный ауылы, Аңғат ауылына, Батыс Қазақстан ауылысы альянсы штабынан келген гуманитарлық көмекті қабылдап алып. Біздер мен сенім отбасы орталығы арқылы көмекті қабылдадық. Мен бүгін марапат аламын деп ойлаған жоқпын. Біздер енді халыққа адал ниетімізбен сол келген көмекті халыққа жеткізуге тырыстық, солай жеткіздік деп ойлаймын. Бұл жерде енді бүгінгі шарада осы барлық әріптестеріме үлкен алғысымды білдіргім келеді. Өйткені бұл жалғыз бір ғана адамның болмаса, бір-екі адамның еңбегі емес, бұл барлық біздің облыстық филиал, аудандық барлық партия филиалының қызметкерлерінің үлкен үлесі деп білеміз. Мұндай шаралар аудандарда да жалғасуда. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйектегі арнасы. Қазақстан Республика парламенті мәжілісінің депутаттары Бәйтерек ауданында орналасқан жылыжайдың жұмысымен танысты. Олар аталмыш көшенің жұмысындағы олқылықтарды анықтап, шешу жолдарын қарастырды. Шенділердің шаһарымыздағы өнеркәсіп орталығы туралы ой қандай? Халық игілігіне жұмыс жасайтын жылыжайға мемлекет тарапынан қандай қолдау көрсетілмек? Толығырақ арна тілшісі Ақниет Ғалам тарқатсын. Осыдан 3 жыл бұрын егемендігіміздің 30 жылдығымен ауыл шаруашылығы қызметкерлерінің күн аясында ашылған өнеркәсіптік жылжайдың қазіргі жағдайымен мәжіліс депутаттары танысып шықты. Бақылау барысында қиярдың ірі және ұсақ жемісті сорты, сондай ақ қызанақтың дара ірі тұқымды және ұсақ тақылды түрлері қалай өсіріліп өндірілетінін көрдік. Голландиялық екі агроном бас кеңесші 200-ден астам жұмысшы жұмылдырылған кешенде кемшілікте жоқ емес. Қазақстан Республикасының мәжілісінің депутаты Абзал Құспанда жылжайдың жай күйімен танысып, мұндағы аталмыш проблемаларға тоқталып өтті. Проблемалары сол енді мынау газбен қамтамасыз ету барысында енді газ беруші мекемемен арасында проблемаға байланысты болып тұр. Бұл жылжайдың жұмысының ерекшелігі сол, бұл еш уақытта бір азғантай уақытқа болса да жылу беру тоқтатуға болмайды. Жылу беруді, жарық беруді
немесе жаңа система кондиционирования дейді, үстіне жаңа сумен бүркіп тұрады. Осы жүйелер азғантай уақытта да тұрып қалуы болмайды. Егер тұрып қалатын болса, бүкіл кешеннің жұмысы былайша айтқанда үлкен жаңағыдай авариялық жағдайға ұшырайды. Сондықтан да оған жол беруге болмайды. Әдетте оңтүстіктің өнімдерін тасымалдап әуре болатынымыз рас. Ал бұл өзіміздің өңірлік өнеркәсіп солармен тең терезелі десек қателеспейміз. Өйткені жылыжай тауарлары еліміздің әр қаласына және кейбір тәуелсіз мемлекеттер достығы елдеріне дейін тарап отыр. Күніне мұнда 40-45 тонна өнім өндіріледі. Жалпы оның шамамен 10% экспортталған, қалған мөлшері отандық сұранысқа ие. Енді өздері айтып отыр, біздер де ойламап едік, мындай осындай кезге жетеміз ғой, осындай өндіріс осы қалада болады деп. Оған да қуанып отыр, рахмет. Енді айтқан бір жалпы бір-екі нелеріміз болды, проблемалеріміз болды, айтылды. Өнімнен кейін батыва деген бар, сол шығады, соны деген қайда жіберетінін білмей отырмыз, соны шешіп көреміз деп. Енді сол бір үлкен мәселе. Отандық өнім өндіруші осындай өнеркәсіп орындары ел экономикасының дамуына үлкен септік тигізетіні хақ. Оларды демеуші депутат, қолдаушы қоғам болса, толағай табысқа жетеріне сенеміз. Ахмет Ғалам, Нұрлан Кунашев, Марсель Шайхиев, ТДК 42 телеарнасы. Қазақстан жол ғылыми зерттеу институтының өкілдері өңірдегі жолшылармен жүздесті. Сапа, құрылыс материалдары, қалпына келтіру, күтіп ұстау мен маман даярлау тың технологияларды енгізу бағытындағы тәжірибелер талқыланды. Жиынға мердігерлер, салаға жауапты мамандар, қоғам белсенділері мен саяси ұйым өкілдері қатысты. Жиынға облыс әкімінің орынбасары Тілепберген Каюпов төрағалық етті. Жалпы биыл өңірде 500 шақырымнан аса жол жөнделеді деп жоспарланып отыр. Жыл басында республикалық маңызы бар жолдардың нормативтік жай-күйінің 70% жақсы деп бағаланған. Ал облыс жолдарының бұл көрсеткіші 52%. Жыл соңына дейін бұл сандарды 58%-ге дейін жеткізу жоспары тұр. Облысымыздағы жылма-жыл салынатын жолдардың сапасы жөнінен, оларды күтуші бойынша әртүрлі деңгейде, әртүрлі кездесуде, жалпы халық арасында көптеген сұрақтар туындайды. Қай уақытта болсын мәселе өткір сынға алынады, оны мойындауымыз керек. Қазақстан жол ғылыми зерттеу институты 14 бағыт бойынша жұмыстанады. Оның ішінде зерттеу, жобалау, бағалау, құрылыс материалдарының сапасын тексеру, цифрландыру, диагностика тағы да басқа жұмыстар бар. Жиынға қатысқан Ақжол демократиялық партиясының депутаттары облыстағы бірқатар бағыттағы жолдардың сапасын сынға алды. Атап айтқанда, Самара-Шымкент тасжолының жағдайы соңғы уақытта тым нашарлап кеткені мәлімдеген. Ақжол партиялық облыстық мәслихат депутаты Ержан Хасанов жөндеу жұмысы қай уақытта басталады деген сауалды сала өкіліне қойды. Ішкі жолды айтпаймын. Самара-Шымкент жолы ғой, соны жаңа айтып жатырмыз ғой, бастап сол уақытта мына бұқаралық ақпараттар құралы отыр, қазір өкілдер отыр, соған бір түсініктемеге жібересіз бе? Мына Самара-Шымкентті, соның ішінде Шымкентті Орал бағыты, сосын Атырау мен Оралдың жолы негізі басында жоспарланып тұрды ғой, осы әңгіме болды, сол бойынша да түсініктеме айтып жібересіз бе? Самара-Шымкент жолы бойынша айтатын болсақ, 330-408 шақырым ғой, бізде аралығы сан проблема болып тұрған, қазір үшінші категорияда жол. Оның орташа жөндеуіне 330 бен 369 шақырым аралығына техникалық құжаттама дайын. Қазіргі уақытта уже қазір конкурс ойнатылып жатыр. Жақын арада конкурстың қорытындысы шығу керек, подрядчик мердігер анықталып. Бүгінде сала мамандары үшін бірыңғай база жасақталған. Былтыр қолданысқа берілген жүйелі құрылым арқылы әр өңірдегі құрылыс материалының сапасы, қажетті техникалардың жай-күйін тіпті білікті сала мамандарын табуға болады. Институт өкілдері балама жоқ жобаны өңір жолшыларына таныстырды. Аккредиттелген зертханалар жұмыс туралы да тың деректермен бөлісті. Бұдан бөлек жолмен айналысатын компания өкілдері түрлі сауалдарды көтерді. Оның ішінде маман тапшылығы және қаражат тапшылығы мәселелері бар. Жалпы облыс бойынша жолдарды жөндеу жұмыстары мамыр айының басында басталып, межелі жұмыстар қазіргі сәтте 30%-ға тәмамдалыпты. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Ақтөбеде сатып алуы заңсыз деп танылған пәтерлерден 19 отбасы шығарылуда. Тұрғындар баспананы қылмыстық іске күдікті әйелден сатып алған. Зардап шеккендердің айтуынша, әйел пәтердің шаршы метрі үшін қол жетімді баға ұсынған. Тұрғын үй дауын арна тілшісі тыңдап келді. Баспана дауы Ақтөбе Ажары тұрғын үй кешенінен шықты. Бұл қаладағы әйгілі 25 қабатты ғимарат жанжал 3-ші мұнараға қатысты. Қазір алаяқтың құрбаны болған 19 отбасы бұл жақтан қуылып жатыр. Фемида алаяқтың қала тұрғындарын қалай алдап келгенін анықтап жатқанда адамдардан үйді босатуды талап етуде. Айнұр Тәжікова Ақтөбедегі ең биік көп қабатты үйдің
қызметкері. Бірде ғимарат тұрғындарының бірі не бәрі 5 миллионға 3 бөлмелі пәтер сатып алуды ұсынған. Алғашқы жарына 1,5 миллионды төлеп, бірден кілті тапсырылған. Тұрғындар пәтерге жөндеу жұмыстарын жүргізгенімен баспананың құжаттарын көрмеген. Бір жыл бұрын келісімнің заңсыз екенін білет. Ол бұл оқиғаны көз жасын тия алмай айтты. Ақша жұрты жоқ, ете жоқ, енді далаға қуып Екрет башрет пе бардык оларга письмо мен. Бизге эн банка добряет 11 миллион. Олар 11, олар келип турган. Тагы 18 адам осындай жагдайга тап болгон. Олардын барлыгы казыр кылмыштык иш боюнча күдүктөр ретинде танылган айелден патер сатып алган. Зардап чеккендердин бири бирден 16 патер сатып алыпты. Сот чечими менен үйдү босатууну талап этүүдө. У меня в 12 квартирах был произведен ремонт на Құны 70 миллион болатын 12 пәтерде жөндеу жұмыстарын жүргіздім. Қолымда арнайы құрылыс сараптамасы бар. Бұл пәтерлерді Батслайн компаниясы жобалық нысанда сатып алғандықтан жөндеу жұмыстарына өндіріп алу үшін қарсы талап қоямын. Мен пәтерден көшіп жатқан кезде олар клубтардың пәтерлердің біріндегі клубты ауыстырып қойған. Яғни олар тіпті сот шешімін күтпестен менің клубтарымды ауыстырып тастады. Жәбірленушілер күдіктінің сыбайластары бар деп есептейді. Олардың пікірінше, алаяқ сотта жалғыз отырмауы керек. Сұрақтар өте көп. Орынбасарова бұл үйдің жобалық сметалық құжаттамасы туралы ақпаратты қайдан алды? Ол Бөкенбаева кімнің қандай ақша бергенін, кімнің шаршы метрі бар екенін білді. Әр пәтердің техникалық құжаттарының көшірмелері болған. Нәтижесінде қарапайым тұрғындар сенді. Қазіргі күні істің мен-жайын сот анықтап жатыр. Ал өткен жылы келген пәтерлердің нағыз қожайыны тұрғындардан жылжымайтын мүлікті бұрынғы бағаны өзгертіп, қайта сатып алуды немесе баспанадан көшуді сұрап отыр. Бұл пәтерлерді сатып алу ұсынылып, оларға тұру мерзімі берілді. Бір жыл тегін өмір сүрді, яғни біз олардан ешқандай ақша талап етпейміз. Біз жай ғана айтамыз, бізге тиесілі нәрсені қайтарыңыз. Ал олар бас тартып отыр. Талабымыз бойынша соттың көмегіне жүгінеміз. Оларды пәтерге кіргізбей, қуып жібермейді. Жәбірленушілер пәтерлердің жаңа иесімен ортақ шешімге келуден үмітін үзбейді. Тұрғындар жылжымайтын мүлік үшін қайта төлем жасауға дайын. Алайда келтірілген шығынды ескеріп, баға бойынша келіссөздер жүргізуді сұрайды. Айым Сүлейменова, Эльмира Рахмешова, Аймұрат Жағыппар, Жомарт Құдайбергенов, ТДК ақырғы телеарнасы Ақтөбеден. Орал қаласында оңалту орталығы жыл соңына дейін пайдалануға берілмек. Әлеуметтік нысан 150 орынға арналған. Орталықты салу үшін қазынадан 7,5 миллиард теңге қаржы бөлінді. Құрылыс барысы туралы толығырақ арна тілшісі Ажар Хамитованың материалында. Батыс Қазақстан облысында 24700-ден астам мүмкіндігі шектеулі жан бар. Оның 3130-ы бала. Олардың денсаулығын түзету үшін үнемі дәрігерлердің бақылауы мен оңалту шаралары уақытылы орындалуы керек. Арнаулы әлеуметтік қызмет қызметтермен 5000-нан астам адам қызметін алып отыр. Соның ішінде айтатын жағдай бүгінгі күні осы адамдарға именно психоневрологиялық менталдық бұзушылықтар бар адамдарға және тірек қимылы бұзылған адамдарға 150 орындық оңалту орталығы салынуда. Әлеуметтік нысан Орал қаласында Ақжайық шағын ауданында бой көтермек. 2022 жылы Орал қаласында оңалту орталығының құрылысы басталған болатын. Қазіргі таңда ішкі әрлеу жұмыстарына кіріскендігі көріп тұрғандарыңыз ай ғимараттың есіктері орнатылуда, қабырғалардың сылақ жұмыстары жүргізілуде. Құрылыс жұмыстарының дені аяқтала келген тек ішкі электр желілерінің монтажы, есіктер резелерді орнату мен ішкі әрлеу жұмыстары қарқын алған. Қазіргі таңда нысан басында 190-ға жуық қызметкер еңбектенуде. Сейчас ведется строительство. Қазіргі таңда ғимараттың ішкі әрлеу жұмыстарына кірістік. Қызметкерлеріміз бел жазбай тер төгуде. Әлеуметтік нысан мүмкіндігі шектеулі жандардың қимыл қозғалысын шектемеу үшін барлық құжатта көрсетілген ережелерді сақтаймыз. Ғимарат 5 блоктан тұрады. Мұнда емдік корпустар, бассейн, стоматологиялық кабинет, акт залы, емдік шараларды қабылдайтын кабинеттер жұмыс істемек. Оңалту орталығын салу үшін қазынадан 7,5 миллиард теңге бөлінген. Үш қабатты ғимарат жер учаскесінің аумағы 5,8 гектар. Ғимараттың жалпы ауданы 22,000 шаршы метрді құрайды. Облыс тұрғындары асыға күткен арнайы орталық осы жылдың соңында пайдалануға беріледі деп жоспарлануда. Ажар Хамитова, Марлен Искалиев, Нұрлан Кунашев, Фарида Ахатова, ТДК ақыры телеарнасы.
Хабарымызда жалғастырамыз. 1997 жылғы әйел адам өзінен 25 жас үлкен ер азаматты пышақтап өлтірді. Қандай оқиға 27 маусымда Орал қаласында болған. Ішімдік ішіп көңіл көтермек болған екеуі жанжалдасып, ақыры 27 жастағы оралдық азаматша рөмкелесіне бірнеше рет пышақ жарақатын салған. Жәбірленуші аурухана төсегінде бақилық болған. Аталмыш іске қатысты әйел адам уақытша ұстау изоляторына қамауға алынған. Бүгінде сотқа дейінгі тергеу амалдары басталыпты. Күдікті ұсталып, уақытша ұстау изоляторына қамауға алынды. Аталған факты бойынша қылмыстық іс қозғалды. Қылмыстың алкогольдік ішімдіктерді бірлесіп ішу кезінде туындаған жанжал салдарынан орын алғаны белгілі болды. Жалғастырамыз. Көзі қарақты көрерменге арнаның жаңалықтар бөлімінің тілшісі Қаламқас Бесенғалиқызының қатерлі ісік диагнозымен Үндістанның Дели қаласындағы Аполло клиникасында ем алып жатырғанын айтқан едік. Араға 4 ай салып, аты жаман аурудан айығуына көмектескен үндістандық ақхалаттылардың рұқсатымен бірер күн алдында елге оралды. Қуанышты хабарды естіп, халықаралық әуежайдан күтіп алдық. Ендігі ем шараны елде жалғастыру үшін қаражат қажет. Өрімдей қыздың тағдырына бейжай қарамайтын қайырымды жандар назарына Қаламқас Бесенғалиқызының банк шотының нөмірін ұсынамыз. Қаймана халықтың қара көз қарындасына қолдауы ауадай қажет. ТДК Қырек телеарнасына келіп түскен ақпарттар легі осындай. Айта кетейік, осы жексенбіде апталық ақпар бағдарламасы өте. Әріптесім Жандос Хамза ең өзекті мәселелерді талқылайтын болады. Арнамыздан алыстамаңыздар.